Менің есімім Арынбек Фариза. Менің жасым 22-де, қазір екі баланың анасымын. Үлкенім қазір 1,5 жаста, ал кішім енді осы енді босанды. Жолдасым екеуміз жастымыз жалпы және Түркістан қаласынан боламыз. Және осы біріншімді көтергелі менде өте аппетит болмаған. Сосын балам туылған кезде өте слабый болып туылды да. Басында сол аптеканың дәрісін алып ішетін тұғынбыз күнде, Д3, кальций, соларды беретін врачтар, соны алып іштік, бірақ иммунитет көтеретін ештеңе ішпегенбіз да. Сосын Инстаграмда Сабиркиннен көрдім ау деймін, Доромаринді Сабиркин реклама қылды. Сосын Доромаринге кірдік, біраз көріп жүрдім. Сосын біздің бір әпкеміз ішкен, и сосын сұрадым да: «Результат қалай, болып жатыр ма Доромарин ішкеннен?» — десем, «Иә, балам тфәй тфәй ауырмайды қазір, жақсы», — деді. Сосын мен жаздым Инстаграмға, «Номерін тастап кет» деп жазған ғой. Сөйтіп номерін тастап кеттім. Сосын звондады, осындай осындай деп барлық ақпаратты берді да. И мен кешке жауабын беремін дедім. Сөйтіп үйдегілермен ақылдасып, сөйтіп Доромаринге заказ бердік. Бірінші сол балам 8 ба 9 айында ғой, сол кезде заказ бердік та. И әкелді, 2-3 күнде ақ әкеліп берді, доставкасы өте тез болды. Екі қасық берсең, «Тағы бер, тағы бер» деп жылап тұрып алады. Сосын бермейміз енді, кешкісін береміз деп. Сөйтіп Доромаринді өте қатты жақсы көреді, дәмі ұнайды әйтеуір. Сол бірінші басында ай сайын сол тұмау болып жүрді. Туылғалы бері тұмау бола береді, бола береді, қайта қайта бола береді да. И біз дәрі алып шаршап, ибуфен береміз, анаферон береміз, уже беріп шаршап кеткеннен кейін осы Доромарин заказ бердік деді да. И Доромаринді ішкелі әлі тұмау болған жоқ. Иммунитетпен заказ бергенмін ғой, іштің келуі, бәр нәрсе, ешқандай жарасы жоқ. Сол иммунитет слабый болған соң, сол иммунитетке байланысты заказ бердік. Қазір жақсы, өте активный, даже азанда 7-де тұрып алады. Өте жақсы, сапасы да өте керемет, доставкасы өте тез, бағасы да қолжетімді, әр алған сайын скидка жасап береді. Және өзі сондай консультанттар звондап сұрап тұрады постоянно: «Балаңыздың жағдайы қалай, балаңыздың жағдайы қалай?» — деп. Сол қазір Доромармен айналысып жүрген адамдарға, Доромаринді шығарған адамдарға өте үлкен алғысымды білдіремін. Қаншама балалар сіздердің арқаларыңызда өте керемет, денсаулықтары мықты болып келеді. Сіздерге үлкен рахмет.